Қайырлы күн, құрметті қостанайлықтар, армысыздар ағайын. Қостанай облысының облыстық халық шығармашылығы көркемөнерпаздар орталығы жыл басынан бері өзінің жұмыс жоспарына сәйкес облыстағы танымал тұлғалар мен зиялы қауым өкілдерімен кездесулер ұйымдастырған болатын. Биылғы жылы мінекей рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қазақ дәстүрлі салт өнерлерін халыққа насихаттау барысында өскелең ұрпаққа үйрету мақсатында біз бүгінгі өзіміздің келелі сұхбатымыздың келесі кейіпкерімен жолыққалы отырмыз. Ол өзіміздің облысқа, республикаға танымал ақын, ғалым, профессор Серікбай Оспанұлымен болмақ. Олай болса, ассалаумағалейкем Серікбай аға, сіздің шаңыраққа қош келдік. Мінекей сіз білесіз, Қостанай облысының мәдениет басқармасы осындай үлкен алдымызға міндет қойып, үлкен тұлғалармен жолығу керек. Оны біздің орталықтың қорына сақтап қалу мақсатында және де жастарға сіздердің өмірлеріңізден естелік ретінде осындай бір сәттер болу керек деген оймен біз өзіміздің орталықтың атынан осындай жұмыс жоспарымызға кірістіргенбіз. Жұмыс жоспарымыздың атауы негізі енді сегіз қырлы, бір сырлы, мына домбыра жасау, соның ішінде сіз өзі мынау ағаштың жаңағы сырына көптеп дендеп жүрген, соның қыр сырын жүрген жеріңізде жазбаларыңызда айтып жүрген тұлға ретінде біз осы сегіз қырлы бір сырлы деген домбыра жасаудың сыры туралы кішкене тілге тиек етсек деп келдік. Жалпы денсаулық қалпатсыз? Бәрі жақсы. Енді домбыра қазақтың жары дейміз ғой. Шындары қазақтың жаны екенінің жаны ғой. Ал енді қазір сахнадан түсіп қалды көпсі домбыра. Қазір осы облыстарда болсын, басқа облыстарда болсын, республикада домбыраның орнын басқа даңғыр-дұңғыр дүниелер басып кетті. Тойларда домбыра кездесе бермейді, өте сирек. Сондықтан да мен домбыра деген кітап жазып жатырмын. Бітіп қалды, бір екі ғана мақала қалды, қалғаны. Біздің әдет ғұрпымыз, салт дәстүріміз домбыра туралы. Жалпы домбыра жасау ісі қашан қолға алынды, кеңес үкіметі кезінде қалай жандады ол. Сосын домбыраның тарихы, қалай шыққаны, бәрі-бәрі сол осы кітапта айтылады. Жалпы қазақтың жаны дейтін себебі мынадан болу керек бір жағынан. Адамның жанының емшесі ғой. Домбыра. Иә. Қуанса да, бір нәрседе ренжісе де, ашуын жаңағы домбырамен басып, айтар ойды, қайғы қасіретін қуанышын домбырамен басқан. Домбыра дейді, әдет ғұрпымыз, салт дәстүріміз. Осыған жақсы. Жаңа өте көп сондай әдет ғұрып. Мен біреуін ғана айтып берейін. Мынау бір кеше Назымбек кетті мысалы өмірден. Сондай белгілі кішілер о дүниелік болған кезінде қырқына дейін домбыраны бетін ары қаратып былай іліп қойған. Теріс қарап. Теріс қарап. Қырық күн солай тұрады. Сонда келген адам егер домбыра теріс қарап тұрса бірден түсінеді, иесі қайтыс болған екен ғой деп құранын оқи бастайды. Қырық күннен кейін бетін бері қаратып қойып тұрса. Енді қырық күннен кейін жаңағы қырық өткеннен кейін жалпы домбыраны өзінің шәкіртіне немесе өзінің ағайын туыстарының біріне домбыра тартатын сыйлау керек. Өйткені иесі қайтыс болғаннан кейін бір жылдан кейін домбыра да өледі. Ол мыңқылдап шықпай қалады. Мынау музейлерде тұрған домбыралардың анау домбыра музейі бар жаңағы ұлт аспаптар музейі. Солардағы домбыралардың бәрі деген шықпайды. Өліп қалған. Өйткені мен өзім көзім жетті. Мына музейлерге барғанда, Ұлттық музейіне барғанда, тағы басқа музейлерге барған кезде кейде сізге бір өлең айтып жіберіңіз, бір ән салып жіберіңіз дейді. Сол кезде жаңағы музейдің домбыраларын алып тартамын, бірде біреуі шықпайды. Оның бір жағынан енді бұл ойланатын нәрсе әртүрлі. Мүмкін ол домбыра тартылмай тұрғаннан кейін
таңсып кетуі де мүмкін, таңсып қалады бір жағы. Екінші мұра домбыраның шегін ауыстырмайды көп адам. Кейде мен өз домбыра жөндеймін, домбыраға әкеліп береді, мына домбыраны жөндей деп. Тек мұра ешқандай жөндейтін ештеңесі жоқ, мына шегін қайтадан тағып берсем, домбыра сайрап береді. Енді домбыраны сақтауды да біле бермейді жұрт. Домбыраны осылай қартты бұрайды да, мұра шек үзілмейтін шек, қолмен үзе алмайсың. Соны бір жерге тастай салады. Мұра тартып, мұра садақ қойып қалады. Қалай көрдім. Сондықтан мұны немесе мына түсіріп жүретін мынаны. Сондықтан домбыраны мына жерге былай қою керек. Немесе мынаны құлатып, мына жерге апарып тастау керек. Иә, сонда қою керек. Әйтпесе мынау сосын домбыра қалай жасалады? Домбыраның ең үлкені 48 сантиметр. 48 сантиметр. Міне мына жер мынау шайтан тиек дейді. 19-ші перделері мына. Ең соңғы. Осыған дейін 48 сантиметр. Кез келген домбыраны алды мөлшерсең, осы 48 сантиметр болады. 48, енді 48-ді екіге бөлсең 24. Мына жерде мына 24 сантиметрін жерге кеп тиек қоясың. Ана құлағы қоя алмайтындар, мына жерде 24 сантиметр қойсаң, мына қазір өлшерсең тура 24 сантиметр отыр. Енді домбыраны менің әкем жасаған, домбыраны әкем жасады, әкем соғыста келген екі қолында бір сау, бес саусақ. Бір қолы сол қолы жоқ. Оң қолымен сол жалғыз қолымен жасайтын. Мен 6 жасымда ауылда домбыра жоқ, сол әкем маған қарағайдан ойып домбыра жасап берді. Мұра деген поэма бар сол. Қалдырғысы келді ме екен ол мұра, домбыра тарту әлдарманы болды ма? Жалғыз қол болып оралу әкем майданнан қарағайдың өзі адам домбыраның жаңағы үнінің өзі керемет нәрсе ғой. Бұл бұл неге бізге, бұл біздің туыс қой, бізбен бірге жаралды, бізден бұрын жаралды депті. Біз қазақ қазақ болып қалыптаспай тұрғанда домбыра болды, қазір дүние жүзінде домбыра. Енді құрметті неке, бүгінгі біз сұхбатымызды Серікбай Оспан ағамызбен тамамдаймыз. Аға, енді жақсыны көрмекке демекші, жаңағы өздеріңіздей қарты бар, өздеріңіздей үлкен жол бастайтын ақылшы ағаларымыз бар да, біздің ұрпақ өнер соның ішінде домбыра жасай беретініне кәміл сенім білдіруге болады ғой. Олай болса, қадірлі бүгінгі біздің желідегі жалпы тыңдармандарымыз Серікбай Оспанов ағамызбен болған сұхбатты назарларыңызға ұсындық. Қазақ өнері, ұлттық өнеріміз, соның ішінде домбыра өнері жасай берсін. Аға, сізге көп көп рахмет.